Hayırlı kün, adaldık duğun ömürlük kağıdasına aynaldırgan jürekti jastar. Bugün biz Bauırjan Momuşulu'nun murasına arnalgan adaldık sağatında oy kozgaytın bolamız. Batırlık, batıldık, adaldık, patriotizm jene tabandılık. Bul kasiyettir Bauırjan Momuşulu'nun kalık kaharmanı etti. Biyıl atanızga aynalgan komandir, köptegen marapattardın iyegeri, jazuşa jene Kenges Odağının batırı Bauırjan Momuşulu'nun tuğanına 110 yıl toldu. Мен полк командирінің батырлық әрекеттері мен өмірлік қағидаларын еске түсіруді ұсынамын. Бауыржан Момышұлы ерекше және көп қырлы тұлға. Адамгершіліктің, азаматтықтың, патриотизмнің, руханилықтың символы. Орасан зор табиғи ақыл-ой мен шексіз батылдық, сарқылмас энергия және өшпес ерік-жігер оны өмір бойы аңызға айналдырды. Ол бізге бүгінгі күні өзекті болып табылатын баға жетпес мұра қалдырды. Ал жауынгер тұлғасы десе, Бауыржан Момышұлын көз алдымызға елестетуіміз тегін емес. Ол адалдық пен тәртіптің ақ туын желбіреткен, даңқты батыр ғана емес, кемеңгер жазушы. Ол отанға деген адалдық турасында былай дейді. Отаншылдық әр адамға керекті ең ұлы қасиет, ал отаншылдық өз үйінен басталады. Кімде-кім атанасын ардақтаса, сол атанадан бірге туған бауырларымен тату болса, өзінің өскен ауыл, қаласын, туған ұлтын сыйлап, қадірлесе, сол адам отаншыл болады. Өйткені, өз әке-шешесін ардақтамаған, өзгенің атанасын құрметтемейді. Өз ауылының тасын сыйламаған, өзге ауылдың тауын қадірлемейді. Өз ұлтын жақсы көрмеген, өзге ұлттарды ұнатпайды. Мұны ұлтшылдықпен шатастырмау керек. Екеуі аспан мен жерде екенін жастар ажырата білуі шарт. Бауыржан Момышұлы тек адал ғана емес. Батыр да батыл мінезге ие болды. Сол қасиеттерге ол өзінің жауынгерлерін де тәрбиеледі. Ар ұжданы бар адам адал, сізде білім мен қабілет әрі ептілік болсын. Бірақ егер ар ұжданыңыз болмаса, менен мейірімділік күтпеңіз. Намыс өлімнен күшті деген. Даңқты жауынгеріміз Бауыржан Момышұлының өмір жолы да, шығармалары да, сөйлеген сөздері де, тіпті мінез құлқы да тұнған даналық. Табиғаттың өзі адамға алуан түрлі сабақ беріп тұрған тәрізденеді. Қарағайдың түзулігі саған екі иығыңды салбыратпай, түк жүруді үйретеді. Аспанға шапшия атылған ақ сүттей ақ қайыңдар сені адалдық пен пәктікке шақырады. Аузын арандай ашқан аш айдаһардың жұтқыншағындай мый батпағы өлім дегеннің не екенін көз алдыңа елестетіп, өмір үшін жанталаса күресудің тәсілін ұқтырады, деп өмір сабақтарына тағы бір мәрте басымдық бере түскендей. Бауыржан Момышұлы өзінің парыз, намыс және абырой сынды философиялық ойларын жиі талқылайтын. Адал болмай азаматтың демегін, ақжүрек болып жолдасың, адалдық сені қолдасын. Жақсылық үшін тірестең жаныңды арын қорғасын. Қиындық көрсең мұқалма, ауырлық көрсең жұқарма. Қамқоршы бол кішіге, үлкенді үлгі тұталға, дейді ол өзінің өнегелі өсиетінде. Бауыржан Момышұлының тағы бір қасиеті шыншылдық. Оған қаншалықты қиын болса да, ол әрдайым шындықты айтқан. Сол сияқты ол қоластындағылардан өтіріктің қанатына мінгеннен гөрі шындықтың астына бүгілген дұрыс деп қатаң талап еткен. Батырдың көзқарасынша сенім қамалы адамдық пен адалдыққа апаратын ұлы күш іспеттес. Сенім бар жерде үміт те бар. Бұл турасында ол бұлай тұжырым жасайды. Сен атаңның үмітісің, сен қайталанбас тұлғасың. Өз өміріңнің белсенді жасаушысысың, сондықтан өзіңе ғана сен. Ол дәл осы ой арқылы жастардың бойындағы сенімнің маңыздылығын, сонымен қатар өзіне әрі атанасының тәрбиесіне берік адам ешқашан арсыздыққа бармайтындығын меңзейді. Бауыржан Момышұлының өскелең ұрпақты адалдық пен тәртіпке шақырар, орамды ойларында сенім құндылығымен қатар тұлға болып қалыптасудың орны ерек. Оның парасатты пайымы бойынша қайталанбас тұлға болу үшін өзіңе деген сенімділіктің нәтижесінде тұлға болып қалыптасудың орны бір төбе. Бауыржан Момышұлының мұрасы батырлыққа, тәртіп пен адалдыққа толы. Даралықтың даңғылына бастаған қаһарманның еңбектерінде тілге, елге деген адалдық та ескерусіз қалмаған. Бауыржан Момышұлының шығармашылығында тілге деген құрмет, мақтаныш сезімімен былай шөрбейді.
Kazak tili ötkürlігімен бой балқытып, тамыр шымырлатып, жан жүйеңді жандырып, құлақ құрышын қандырып, ұғымына қонымды, жүрегіңе тиімді, қысылтаян қатал жағдайда қайрап, егеп, сөз тоққанға қолқа жоқ дегендейін, ерге, елге медет болып, адам түгіл жағдайдың көмейіне құм қойып, аузын аштырмай, үнін шығармай қоятын тіл. Су сұйық болғанымен таш жарады, жел құз жартасты құмға айналдырады. От жұмсақ болғанымен қатты ағашты күл етеді. Байқап отырсақ, жұмсақ нәрсенің бәрі ең соңында келіп қаттыдан әлде қайда құдіретті, әрі күшті болып шығады деген. Қазақ халқының қаһарман перзенті адалдық пен әділдіктің әрқашанда шоқтығы биік екендігіне күмәнданған емес, және өскелең ұрпақтың өмірлік ұстанымдарын да сонымен сусындатуға тырысты. Жалынды жастар, біз бүгін батырлықтың символына айналған Бауыржан Момышұлының өресіби көнегелі өсиеттеріне шолу жасадық. Ұлт болып үйесу, жұрт болып жұмылу үшін сондай-ақ өркениет елдер қатарынан табылу жолында адалдық, әділеттілік, парасаттылық қашан да маңызды. Оны әрқашан жеңіске жетелеген аталмыш қағидаттары көп ұлтты халықты біріктіру, мемлекеттің әлемнің дамыған елдерінің қатарына кіру үшін шешуші рөл атқарады. Сондықтан адалдық адамдықпен ағалас екендігін ұмытпаңыздар. Себебі болашақ жастардың қолында.